Жазылған жоқ бұл өлеңім шағын болып, адам болып қалайықшы, адам болып. Әр маманның қызығы мен шыжығы бар, түсіндіре кетейін бір шағын қылып. Тәулік бойы отырамыз дабыл күтіп, кеш болса да үйімізге қалмай кетіп. Сиренамен мекенжайға жеткен кезде кей тұрғындар кешіктім деп жейде түтіп. Бір минутқа қарамастан уақытына жөнелеміз диспетчердің бағытына. Есептеп белгіленген жылдамдық бар 45 километр сағатына. Әр түрлі қора, сарай, үйлер жанар. Жер жетпестей жабыстырып жақын салар. Бір өртіміз екіншіге ұқсамайды. Сабақ болып, бір қайталап жаттап алады. Пожарныйлар үнемі келер сусыз, түсіреді, телефон бар, қолда сымсыз. Атсылардың цистернасы бос дегенің, мемлекетпен теңегенің елді тусыз. А оқпаны 7 литр десек мұнда, бұл оқпаны 3,5 қой секундына. 2 бұл оқпан 5 тоннаны шашқан кезде суың бітер 11-ші минутында. Жетсе екен жүргізуші мырзаларға мән бермейтін сирена мен сигнал фарға жібермегін мақұл бізді бара жатқан, бәлкім сенің үйің шығар, кепіл бар ма? Кемшілікті жар салып айтамыз да, кір іздейміз, өзгеден байқаймыз ба? Сіздер кеште отбасымен болған кезде бір Аллаға аян тірі қайтамыз ба? Ұшырап қалмайын деп біз қарғысқа ұмтыламыз, алқа емес біз алғысқа. Сүрінбейтін тұяқ жоқ қой біз де сіздей, пендеміз ғой, демеу болғын бір шалысса.